Көптің көкейінде көлкіп тұрған сұрақ көп. Мәселен, долы дауылдың өзіне шыдап береді деген әлгі құбырлар, неліктен тап Ресейге санкциялар көптеп салына бастағанда кенет істен шығып кетеді. Бұған табиғи апат түрткі болды дегенге көп адам сеніп отырған жоқ. Мұны Ресей тарапы қолдан жасауы әбден мүмкін ғой. Бұған қатысты энергетика министрлігі не дейді? Осыны білу үшін энергетика министрінің орынбасары Әсет Мағауов мырза қазір тікелей байланысқа шығып тұр. Әсет мырза, алдымен сізден мынаны сұрайыншы. Осы сіздердің министрлеріңіздің қанша орынбасары бар, және олардың қаншасы қазақ тілінде емін-еркін сөйлей алады? Бізде министрлікте 5 министрдің орынбасары бар. Соның 5-еуі де қазақша еркін түрде сөйлейді деп ойлаймын. Жақсы, 5-еуі де еркін тілде қазақ тілінде сұхбат бере алатын дәрежеде болса, неліктен кешелі бері энергетика министрлігі мына мұнай құбырларының істен шығуына байланысты қазақ тілінде сұхбат бермей жатыр? Бізден кешелі бері хабарласып жатырмыз, уақыттарыңыз қазір енді қауырт екені түсінікті ғой. Бірақ мына жақта елеңдеп отырған елдің де барын ұмытпау керек шығар. Әрине, айтуыңыз дұрыс. Кешелі біздер сол анық ақпарат аяқталмай берілмей тұрғасын жерде сұхбатқа шыққан жоқпыз, бірақ қазіргі таңда барлық ақпараттың бәрі толық қалып отыр, сондықтан сұрақтарымызға жауап беруге дайын тұрмыз. Жақсы, уақыт тапқаныңызға рахмет. Әсет мырза, алғашқы сұрақ мынадай: Новороссийск портындағы бір құрылғы бүгін іске қосылады деді министр осыған дейінгі брифингте. Соны анықтап алайықшы, іске қосылды ма жоқ па, және ол іске қосылатын болса, біз қандай көлемде мұнайды тасымалдай аламыз? Кешеден бастап мына бір құрылғыны инспекция жұмыстары аяқталды. Соның арқасында ол құрылғы іске қосылып, танкер беріліп, қазір мұнай құйылып жатыр. Шамамен күніне біздер есептеп отырып, 135 мың тоннадай құйылады деп, айға аударғанда 4 миллион тоннадай құюға болады деп шамамен есептеп отыр. Айта беріңіз. Ол бұрынғы мүмкіншілікке қарағанда 70% құрайды. Негізі сондай үш құрылғы бар, екеуі жұмыста болу керек, біреуі резервте. Сол негізі біреуі резервте алыстағанда қазір екеуінің біреуі жұмыс істеп тұр. Ол где-то 70% мүмкіндікті қамтиды. Бұрын екі құрылғы жұмыс істеп тұрды дедіңіз, енді біреуі ғана істейді. Сол біреуіне қазір енді жүктеме көп болып кетпей ма, қысымға шыдай ала ма ол? Шыдау керек, өйткені Новороссийскте енді күрделі жағдайлар, ауа райы көбінесе желтоқсан айынан бастап осы наурыз айына шейін болады. Ары қарай негізі ауа райы жақсы болып тұрады бұрынғы жылдардың аппаратына қарағанда. Сондықтан қазіргі бір құрылғымы сол өзінің міндетін атқарып 4 миллион тонды бір айына аударып тұрады деп ойлаймыз. Жақсы, қалған екі құрылғы 2-3 аптада іске қосылады деді, яғни осынша уақытта жөндеп бітеміз деді министр. Сұрайын дегенім, сол құрылғыларды жөндеуге қажет қосалқы бөлшектер табылды ма? Оны қай елдерден алатын болдық? Ол құрылғы керек жабдықтар, негізі КТК-ның өзінің складтар қоймалары да бар. Олар генеральный директордың айтуы бойынша келешекте сол жабдықтарды орнына қойып складта болу үшін тағы да заказ беру керек. Соған кішкене олар көңілін аударып тұр. А қазіргі ремонтқа байланысты құрал жабдықтар бәрі түгелімен бар. Енді мына қызыққа қараңыз. Кеше өзіңіз білесіз, осы Каспий құбыр желісі консорциумының басшылығы, яғни директоры мәлімдеме жасаған. Ол кезде ол кісі бұл құрылғыларды қашан іске қосатынымыз әзірге белгісіз, қосалқы бөлшектер қажет деген. Егер ол қосалқы бөлшектер өзінде бар болатын болса, неліктен тап осындай мәлімдеме жасады деп ойлайсыз? Мен ол кісінің сұхбатын түгелімен оқып шықтым. Оның айтуынша да бір құрылғыны іске қосу үшін 2-3 аптадай уақыт керек деді. Оның көңіл аударған жері болашақта осы құрал жабдықтары жаңадан заказ беруге соған көңіл аударды. Жақсы. Мен тағы да хабарласып, сізге жазбаша түрде олар ақпаратты берсін деп сөйлесейік олармен. Жақсы, енді мен сіздің нұсқаңызды білгім келеді. Мына құрылғылардың істен шығуына долы дауыл түрткі болды деп енді ресми түрде айтылып жатыр ғой. Өзіңіз сол нұсқаны ұстанасыз ба, әлде оған басқалай да бір факторлар әсер етуі мүмкін ба?
Улмен осы нұсқауда ұстанамыз, өйткені бұрында осы Новороссийскте ауарай күрделі жағдайлар болып тұрды. Новороссийск порты кейбір күндері жұмыс жасамай жабылып тұрды. Бірақ қазіргі құрылғада авария болған жерлерде болды. Бұрында ол шлангылар қажетті түрде қамтамасыз болып, ауыстырылып тұрды. Қазір жағдай енді кішкене көбірек қиындықтарды әкеліп жатыр. Бірақ бәрі техника сұрақтарымен байланысты деп ойлаймын сіздер. Кейбір сарапшылар айтады, мұны Ресей тарапы қасақана әдейі жасауы мүмкін, бізді аяқтан шалуды көздеді дейді. Бұған қатысты не айтасыз? Кеше ғана осы Қазмұнайгаздың өкілдері Мәскеуге барып, Транснефт пен КТК-ның басшыларымен кездесіп, олармен ақылдасып, күрделі жөндеу жұмыстарын қашан да салуға, қашан бітеп, оларды бар күштерімізді салып, жылдам іске қосуға жұмыстанамыз деп уәделерін берді. Сондықтан біздер басқа эксперттердің немесе блогерлердің айтып отырғанына сенім жоқ деп ойлаймыз. Ақаудың себебін анықтау үшін өз елімізде бір арнайы жұмыс тобы құрыла ма? Бізде ондай жұмыс тобы құруға мүмкіншілік жоқ, өйткені оны тексеру үшін керек водолаз жұмыстар жасау керек. Водолаздар кеше судынасына түсіп, мана бірінші құрылғыны тексеріп, іске қосуға болады деп мәлімдемесін берді. Соның арқасында кеше танкерді іске қостық. Енді оның алдында құрылғы 2 мен құрылғы 3-ті тексергенде, онда күрделі жөндеу жұмыстар жүргізу керек деп анықтамаларын берді. Соған сеніп отырмыз біз. Мәскеуге осы мәселені шешу үшін бізден делегация кеткен, өзіңіз де айттыңыз ғой. Ол келіссөз не болып жатыр? Біздің тарап қандай позицияны ұстанып отыр? Ресейліктер не дейді дегендей ғой. Енді Мәскеуге барған делегация ол келісім сөздер жүргізуге барған жоқ. Ол мына айтқандай, қандай жөндеу жұмыстары жүргізу керек, қанша уақыт қалады деп ақылдасуға кетті. Олар да осы берген ақпаратты анықтап отыр, 2-3 апта мерзім керек деп. Қазір олар Новороссийскке кетіп баратыр, сонда кісілермен кездесіп, сонда сол жақта специалистермен кездесіп сөйлесеміз деп. Әсет мырза, шындығын айтайықшы, енді министр бүгін біздің бюджетке бұның әсері аса бола қоймайды деді, бірақ қандай шығын келуі мүмкін Қазақстанға осы апаттың кесірінен? Негізі шығын деп есептеп қарағанда біздің бюджетке былтыр салынған мұнайдың бағасы $60 болып бір баррельге. Қазір мұнайдың бағасы $20-ге асып кетті бір баррельге. Сондықтан мұнайдың көлемі азайса да, ол мына бағаға байланысты ол әлдеқайда көптеген түсім болады деп ойлаймыз бюджетке. Екіншіден мына қазір КТК арқылы мұнай тасымалдау аздап азайса да, оны Атырау Самара немесе Ақтау порт арқылы тасымалдау болады. Сондықтан біздер мұнайдың өндірудің көлемі көп азаймайды деп есептеп отырмыз. Осы 2-3 аптада көп әсер болмайды деп. Ал сіз айтқан сол КТК желісін 2-3 аптада қалыпқа келтіре алмасақ, онда не болады? Онда қандай қадамдарға барамыз? Онда мағанаға айтқан басқа альтернативті жолдармен мұнай тасымалдауды жалғастыра береміз. Атырау Самара арқылы бізде жылына 7 миллион тоннадай тасымалдауға мүмкіндік бар. Қосымша, қазіргі таңда біздер тек 10 миллион тасымалдап отыр. Ақтау порт арқылы біздер 5 миллионнан көп тасымалдау болады, қазіргі таңда 2,2 миллион тонна мұнай тасымалдап отыр. Енді ары қарай жалғаса берсе, Кентияққа қарай Атырау Кентияк мұнай құбыры арқылы 3 миллион тоннаға жуық тасымалдау болады мұнайды. Ары қарай Қытайға қарай. Қытайға қарай дейсіз ғой. Бірақ біз кеше дәл осы тақырыпты күн тәртібінде қарастырдық. Сол кезде Қазақстан мұнай сервистік компаниялар одағының төрағасы Рашид Жақсылықов мырза, біз Қытайға мұнайды жібере алмаймыз артық көлемде, өйткені олар осыған дейін Ресеймен арнайы келісім жасасып қойды, біз кеш қалдық дейді. Бұл пікірге не айтасыз? Негізі Ресей Федерациясы Қытайға 10 жылдан артық бастан 10 жылдан көп 7 миллион 10 миллион тоннаға дайын жыл сайын сатып отыр. Сол келісімді олар осы жылдың басында ұзартты тағы да 10 жылға. Оған қарамастан өткен жылдардың бәрінде де Қытай жағы біздің мұнайды сатып алып отырды. Ешқандай шектеу жоқ, өткені
біздің атасу Алашанкоу деген мұнай қорын мүмкіндігі 20 миллион тоннаға жуық. Оның біздер қазір тек 10 миллион Ресей Федерация қолданып отыр, біздер тек қана 1 миллион экспортта отыр Қытайға. Әлде де 9 миллиондай орны бар, бірақ ол 9 миллионды мұнайды ол үшін Батыс Қазақстаннан атасуға шейін тасымалдау керек. Қазір ол мүмкіндік біздер тек қана 3 миллионмен шектеулі. Біздер қосымша Атырау Кентияқ арқылы тек қана 3 миллион жеткізе аламыз. Сонда Қытайға біздің мүмкіндігіміз 1 миллионнан 4 миллионға шейін өседі. Негізі атасу Алашанкөлді 20 миллионға шейін апаруға болады. Қазір бұл мәселелер Қытай тарапымен ақылдасып жатыр ма, әлде сіздердің тек болжамдарыңыз ғана ма бұл? Жоқ, біздің Қазмұнайгаздың өкілдері, әрине ол мұнайды табатын мекемелердің көбі Қытай жағымен серіктестік. Олар да біздің жақтан мұнайды экспортқа жібергенді жөн деп көріп отыр. Әрине келісім сөздер бар, олар мұнайды қабылдайды деп есептейміз. Жақсы, бүгін мына журналистерге арналған брифингте энергетика министрі Болат Ақшолақов мырза қарашығанақ екі айға жабылады деген ақпаратты жоққа шығарды. Қалыпты режимде жұмысын жалғастырып жатыр ғой, бұл кен орны. Сұрақ Қашаған бойынша болған шығар? Қашаған бойынша, иә, кешірім сұраймын. Қашаған бойынша, иә. Иә, Қашаған негізі жоспарлы ремонт жөндеу кездері майдың аяғынан шілде айының ортасына шейін қаралған. Ол былтыр соған жоспарлап қойды. Кеше кейбір ақпараттарда айтылды, сол жөндеу жұмыстарын жылдан жасын осы қазір бастап кету деген жұмыстан батыр деп. Бірақ оған мүмкіндік жоқ. Өйткені жөндеу жұмыстарын бастау үшін ертерек оған құрал жабдықтар керек. Оған манағы жұмысшыларды мобилизация жасау керек. Оған ешқандай дайындық жоқ. Өйткені сондықтан мына Қашаған жөндеу жұмыстары бұрынғы жоспармен бойынша өтеді деп есептейміз. Майдың 29-ында басталады. Ары қарай сол шілденің 15-16-сында біту керек. Жақсы, содан кейін кеше сарапшылардың бірі айтып қалды, бізде мұнай сақтайтын қоймалар жоқ дейді. Егер біз енді қазіргідей көлемде өндіретін болсақ, олардың барлығын сақтайтын бір орын қажет, алайда бізде қоймалар жоқ дейді. Осы проблеманы қалай шешуге болады? Енді мұнай сақтайтын қоймаларды құру деген өте көп қаржы қажет етеді. Ол қаржыны ешкім шығармайды. Сондықтан Қазақстан деген өзі мұнай өндіретін ел болғасын жерде, оны ең тиімдісі жердің астында сақтаған. Экспортқа шығаруға немесе мұнай өндеу зауыттарына апаруға мүмкіндік болса, оны жылдам шығарып алып, ары қарай сатуға болады. Бөлек бір қоймаларды салып, оны күнделікті эксплуатация жасайтын шығындар келіп, оның бәрін қамтитын ақша көп кетеді. Сондықтан біздер көбінесе басқа елдердің опыттарын қарасақ, көбінесе импорт жасайтын елдер сондай қоймаларды салған. Америка, немесе Қытай, немесе Жапон елдері, Корея, олар көбінесе шетелден алып келеді мұнайды. Сондықтан олар қоймаларды салған. Экспорт елдері оларға негізі сол жердің астында сақтаған тиімді деп ойлаймын. Бізге енді осы жағдайдан кейін қажеттілік бар ма мұнай қоймаларын салу? Негізі мұнай қоймаларын салу қажет деп ойламаймын. Ары қарай біздің экспортқа манағы болашақта альтернативті жолдарды салуға керек болады деп ойлаймын. Соған тағы да ойластыру керек болады. Жақсы, Әсет мырза, тағы да енді соңғы сауалымды қойып үлгерсем. Мына шетке кететін мұнайдың көлемі біршама азаяды, оның кейбір енді ішкі нарыққа жіберілуі мүмкін, сол кезде жанармай бағасы арзандап та қалатын шығар дейді кейбір сарапшылар. Ондай болжам бар ма сіздерде, әлде жанармай бағасы арзандамай ма? Қазіргі таңда біздің үш мұнай өңдеу зауытымыз түгелімен мұнаймен қамтылып отыр. 100% нагрузкамен жасап келатыр. Сондықтан олар ол жерде бос орын жоқ мұнай тапсыратын. Сондықтан мұнай өнімдерін арзан суға да ешқандай мүмкіндік жоқ деп ойлаймын. Қазіргі бағада сол тұра береді ол. Бензин әзірге арзандамайды тоқ етері. Арзандамайды. Жақсы, Әсет мырза, уақыт тауып бізге сұхбат бергеніңізге алғыс айтамыз. Көп рахмет сіздерге.